армысыздар ағайын, эфирде көрермендердің өздері репортаж жасайтын алғашқы ақпараттық жоба «Елден хабар» бағдарламасы. Кез келген адам өзін нағыз тілші сезініп, айналадағы болып жатқан оқиғаларды видеоға түсіріп, осы жерде бөлісуге мүмкіндігі бар. Яғни біз сіздерден ақпарат күтеміз. Алматы облысында 15 автокөлік соқтығысты. Алдын ала болжамға сәйкес жол-көлік оқиғасы Алматы-Өскемен тас жолының 20-шы шақырымында болған. Солтүстік бағыттағы жол апатының салдарынан үлкен кептеліс орнаған. Оқиға орнында полицейлер мен дәрігерлер жұмыс істеп жатыр. Ұрлық түбі қорлық. Таразда тапатал түсте қыздың сөмкесін тартып алған күдікті ұсталды. Оқиға орталық көшелердің бірінде болған. Қала тұрғыны бірден полиция бөліміне хабарласады. Күдіктінің түр әлпеті суреттелгеннен кейін тәртіп сақшылары видео бақылау арқылы ұрының қай жерде жүруі мүмкін екенін анықтайды. Кешікпей жол патрульдік полициясының қызметкерлері сөмке ұрлаған 20 жастағы қала тұрғынын ұстап алады. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Алматы облысының Талғар ауданы Бесқайнар ауылдық аумағында Ой Қарағай тау шаңғы кешені ашылды. Алып Алатаудың құйқалы баурайындағы қысқа туризмді дамытуға арналған жоба елбасының тапсырмасымен қолға алынған. Сондықтан жергілікті әкімдік пен кәсіпкерлер мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде қысқа уақыттың ішінде халықтың игілігіне жарайтын нысанды қолданысқа берді. Алматы облысы Талғар ауданында орналасқан Ой Қарағай тау шаңғы кешені жуырда ғана пайдалануға берілді. Бұл база еліміздегі өзге де сырғанау мекендерімен салыстырғанда сырғанау жолағы бойынша ең ұзақ кешен атанып отыр. Демалыс орнында кәсіпқойлармен қатар әуесқой сырғанаушылар үшін де барлық жағдай қарастырылған. Жаңадан келгендерді шаңғы тебуге үйрететін арнайы орталықтары жұмыс істейді. Болашақта осы жерді ары қарай жақсартып, күнделікті келіп отыратын сүйікті орнымызға айналдырса деп тілеймін. Теңіз деңгейінен 1820 метр жоғары орналасқан кешеннің басты артықшылығы Алматы қаласына жақын орналасқан. Бұл өз кезегінде туристерді көптеп тартуға жол ашады. Ой Қарағай қазіргі күннің өзінде 5000 адамды қабылдай алады. Алатау бөктеріндегі демалыс орнына Талғар күре жолының бойымен автобустар қатынайды. Сондай-ақ мұнда өз көлігімен келушілер үшін де арнайы автотұрақтар орналасқан. Тынық мұхитында төтенше жағдай. 3800 көлік келген кеме от қоранды. Бортта 21 адам болған, олардың 16-сы құтқарылып, 5 адам суға кетті. Шетелдік бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша, алып кемеге Жапонияның Nissan көлік концернісінің 3800 машинасы тиелген. Алған бағыт Гавай аралдары болған. Алайда жол жөнекей кемеде өрт шығып, төтенше жағдай жарияланды. Келесі бір видео көптің көкейінде ұзақ қалатыны сөзсіз. Ашыққан қаракүзен балықшының олжасын алудан еш тайынбайды. Әдетте қаракүзендер алыстан қашатын, ал мына жерде ол қармаққа іліккен балықты жеуге барын салды. Балықшы болса, қоректіні аяғымен теуіп қояды. Мұны көрген әлеуметтік желі қолданушылары олжасын бере салмайма деп кейіпті. Видео Шығыс Қазақстанда түсірілген. Бауыржан Момышұлы қазақ әдебиетінде өзіндік тыныс әкелген жазушы. Оның аталы сөздері батырлыққа, адамгершілікке, әділдікке үндейді. Қазақ батырының қолжазбалары бүгінде терең зерттеліп, оқырманға ұсынылып жатыр. Тараздағы жоғары оқу орындарының бірінде Бауыржан атамыздың жазған дүниелерін түгендеп жүрген жандар бар. Толығырақ келесі материалда. Тараз мемлекеттік педагогикалық университетіндегі Бауыржантану ғылыми зерттеу орталығы тың әрі жас ғылым саласы. Орталық қызметкерлері Бауыржан Момышұлының мұрағаттары мен жеке тұлғалардың қолында сақталған қолжазба қорларын жинаумен айналысады. Бұл қолжазба қорлары негізінен Қазақстан Республикасы орталық мемлекеттік мұрағатында сақтаулы ақын жазушылар, өнер адамдары мен қоғам қайраткерлері және тағы басқа саладағы Баукеңмен тығыз қарым-қатынаста болған адамдардың жеке қорлары мен үй мұрағаттарындағы қолжазбаларын және фотоқұжаттарды орталыққа жинап, баспаға дайындау ісімен шұғылданады. Орталықтың негізгі мақсаты жауынгер жазушы Совет одағының батыры Бауыржан Момышұлының рухани мұрасын келешек ұрпақ қолына ұлттық мұра ретінде ұсыну. Бауыржан атамыздың жазған жазбаларын, қолжазбаларын, архивте сақталған материалдарын, жеке адамдардың мемлекеттік архивтегі материалдарды жинап, бір жерге топтау және оларды компьютерден теріп, кітап етіп шығару. Қазіргі таңда Бауыржан Момышұлының 30 томдық шығармалар жинағы жарық көрген білесіздер. 15 томдық шығармасын біз дайындап қойдық, қалған материалдарын да топтастырып жатырмыз.
Біз Бауыржан атамыздың 1955-1956 жылы жазған қолжазбасын таптық. Бұл қолжазба Жамбыл облысының мұражайында сақталған екен. Қазіргі таңда Астанадағы әскери патриоттық тарихи мұражайда сақтаулы тұр. Дәл осы секілді Бауыржантану ғылыми зерттеу орталығының айтар жаңалығы әлі де көп. Өлді деуге сияма ойлаңдарша өлмей тұғын артына іс қалдырған. Нүсіпжанов Ерсұлтан. Нұрланов Ерлан. Қазақстан ұлттық телеарнасы. Арнайы елден хабар үшін. Осымен біздің бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Елден хабар жіберуді ұмытпаңыздар. Көріскенше күн жақсы болсын.